Ради детей все стараешься делать, но этого не надо терпеть. Они это видят, что ты слабая, и тоже, как я уже, начинали уже замкнутыми быть дети. Душил всегда. У меня даже вот здесь кофточка один раз прямо что-то щелкнула, и я начала хрипеть. 3 дня хрипела так один раз. Әйел адам сыйламайды. Ол көріп келе жатыр, анасын ұрады, әкесі, значит, солай болады. Когда напивался сильно, он меня начал душить постоянно. У меня глаза все в синяках были. Сол моментте маған қолдау көрсететін ешкім болмады. Айтатын да ешкім болмады кеңес. Мен не істеймін деп. Особенно за детей страшно было. Потому что когда он подхватил, я спала с ножом, топором под подушкой, чтобы вот, не дай бог, что-то ни со мной, ни с детьми не сделал. Постоянно находилась на стрессе, на нервах. Жамбыл облысында дүниеге келдім. Семьямызда 3 баламыз. Мен ортаншысымын. Мектепті сол Жамбыл облысында бітірдім. 11 жылдық. Сонда университетті, оқып университетті де сонда бітірдім. Заочно. Жамбыл облысында өзім жұмыс істедім. 2012 жылға дейін. Содан соң біз інімнің жұмыс барысы бойынша Астана қаласына көштік семьямызбенен. Астана қаласында жұмыс істеп жүрген жұмыс орнымда баламның әкесімен таныстым. Сонда бірге тұра бастадық. Менде атанам болғанда әкеміз қайтыс болып кеткен. Анам қарсы болды тұрғанымызға. Біз 3 жылдай бірге тұрдық. Соны аяғым ауыр кезінде балам әкесі кетіп қалды. Басқа отбасына. Балам туылды. Мен о кезде жалғыз өзім уже ата-анам мен анамның үйінде емес, жалғыз өзім тұтып жүргенмін. Балам 40-сына дейін үйде отырдым, 40-нан кейін жұмысқа шықтым. 10 айға толғанша балам өзім жұмыс істеп, екеуміз квартира снимать етіп жалғыз тұрдық. Одан соң мамам келді. Балам 10 айлық кезінде сөйтіп, үйің бар, үйтіп, не қылма деп үйге. Бірақ үйге барғаннан кейін маған шарт қойды. Үлкен әпкемнің тұрмыс құрғанына біраз болған, бірақ балалар жоқ. Соған бересің деді. Жазып бересің, оларға как раз детдомнан бала алуға рұқсат берді, бүкіл документтерін жинаған. Опека, отдел образования рұқсат берді. Бала не қылуға мен бермеймін дедім. Одан кейін осы балам 2 жылдай қойып, практически біз үйде отырдық. Бізді шаһар жібермеді. Менің балам туылғалы туралы баламның бар екенін. Менің анам, әпкем, інім, басқа ешкім білмейді жақындардан. Өйткені туыстар білсе сөз қылады, ұят болады. Пока кішкентай кезінде ұят болмай, ешкім білмей тұрған кезінде, бала есін білмеген кезінде де сөз болып кетпес үшін осылай атына аударып жазып берді деді бала. Біз үйден қашып кеттік. Астана қаласында дағдарыс орталығында болдық. Бірақ біздің ол жақта екенімізді біліп қойды. Мен ол жерде жұмыс істеп жүргенмін. Жұмысқа да шыға алмай қалдым. Келіп мамам алып кетем деп
не қылды, соцработниктермен, әлеуметтік қызметкерлермен сөйлесіп. Содан кейін мен сұрадым, енді осы жақын неде бар ма, басқа жаққа ауысуға бола ма деп. Сөйтіп осы жаққа ауыстым. Мамандығыңыз бойынша кімсіз? Экономистпін. Ал сіздің баланың әкесіне көмек бар ма сізге? Баланың әкесіне көмек жоқ. Баланың әкесі 4 айлығында келген. Балам 4 айлық болғанда келген. Біраз келіп жүрді, содан кейін мен уж көмек сұрап алиментке берем деп не қылған кезімде айтты. Менің балам емес, балаңды баға алмай жатсаң, детдомға өткізіп таста деді. Ал бұл некеде заңды некеде туылмағандықтан менің атымда балам. Қазір алиментке беру үшін сначала мен ДНК тапсыруым керекпін, тест. Ол жағы да әжептәуір қаржылай ақша бұл. Үйде анам егер өз еркіңменен бермесең баланы, то психбольницаға жатқызамыз или наркоманка деп менің. Енді әпкем де, інім де жақсы жерде қызмет жасайды. Орысша айтқан связь бар. Бізде көбінесе сол решать етеді. Егер былай не алсақ, то солай ата-ана құқығынан айырамын деді. Егер бермесең балаңды. Енді орды да ол бізде үйде негізі анамыз қалай айтады, сол заң. Дұрыс болса да, дұрыс болмаса да, біздің семьямызда сол заң. Күштеп болса да, ұрып болса да. Айтқаны болады. Балаңыз нешеде келсе? Балам осы 2 айдан кейін 3-ке толады. Кризисный центрде жақсы осындай орталықтардың барына қазір ашылып жатқанда, мен білмеймін, бұндай біздің басымыздан қазір өтіп жатқан бұндай оқиғаларшы. Бұрында да болған ғой, бұл бұрыннан келе жатыр. Мен білмеймін, бұрында қалай өстіп жалғыз көшеде әйелдер қалай бұндай орталықсыз бұндай қалай өмір сүргендерін. Қазір мысалға қыстың кезінде, бастапқы кезде жұмысқа орналасып, балаңды балабақшаға орналастырғанша өстіп осындай орталықтардың барына ашылып жатқанына қуаныштымыз. Жерде қазір өздеріңізде үйдегі сияқты балам қасында, жылы, бастысы баламның қарны тоқ, жылы баспанасы бар. Осы сендей жағдайға тап болған әйелдерге не айтар едің? Бізде қазір көбісі бұл жағдайды, мысалға, ата-анасынан келеді ғой, үйде ұрып соққанға, немесе қорқытып не алғанға көбісі үйреніп көнеді. Солай болу керек деп ойлайды. Мысалға, егер әкесі анасын ұрған болса, солай, значит, болу керек, солай не деп көбісі үндемейді, көбісі. Бірақ бұл дұрыс емес. Бұны біз келе жатқан өзіміздің балаларымызға да, мысалға, сол тәрбиені жалғастырып келе жатырмыз. Бұны менің ойымша бұлай тоқтату керек, бұлай болмау керек. Оны бір рет тұрып соқты, кешірім сұрады, одан кейін баламды әкесі өсірем ғой деп көбісі
қалай болады, ұят болады дегенде әңгіме бар көбінесе бізде. Ел не деп айтады. Егер оны дальше жоймаса бұндай пікірді, ұят болады, болмайды, балам әкесі қалады деген ондай пікірді жоймаса, то біздің болашақ балаларымызда да осындай, тура осындай өмір, қыздарымызды да осындай күтіп тұр, ұлдарымызда әйел адамды сыйламайды. Ол көріп келе жатыр, анасын ұрады, әкесі, значит, солай болады. Значит, ол да болашақ әйелін солай. Кішкентай кезінен біздің әкелері развелись тоже. Лишены были родительских прав. Но содан бері біз трудностям жизни уже үйренгенбіз. С 14 лет бастап жұмыс істедік. Я чистая карагандинка, коренная. И дедушка шахтер был, и папа шахтер был. Родители развелись. Мы узнали, что такое родителей нету, мамы, папы нету. И я всю жизнь добивалась, чтобы у меня в семье все было хорошо, как у людей, чтобы мои дети не видели такого, что у них родителей нету мамы и папы. В 1995 году замуж вышла, до этого работала, стаж хороший был. Искала парня такого. Были парни, которые боялись собак, боялись, маленькие сыночки были, но искала такого парня, чтобы мужик был настоящий. Нашла в 95-м. Он слишком был ревнивый, это я уже потом узнала. Агрессивный, настоящий тиран. И так жили нормально, все хорошо, но после, когда кто-нибудь в гости придет или куда-нибудь в тойга барасын, на свадьбу, когда пойдешь, на кого-нибудь посмотришь или позовут на танец, всегда начинал это, дома уже разборки открывал, до драк доходило. У меня в первое время всегда свекровка защищала, я ничего не скажу, она все хорошо и мне помогала и защищала. Потом она, когда умерла уже, еще хуже началось. У меня за эти годы 4 детей родила. Потом что еще? С всякими вот такими разборками. Дома все делала, говорила еще, что надо, вроде бы все делаешь, и сыр, и коров доишь, и за скотиной смотришь. Это хорошанрах еще думала всегда, чтобы очаг этот всегда был, у нас все хорошо, чтобы было. Не как у меня было с родителями, они же развелись тоже. Хотела, чтобы у моих детей все было хорошо. Ради детей старалась и все делала. Так, что еще сказать? Он пил часто? Нет, вообще не пил. Не курит, не пьет. Я же такого нашла. И просто такой человек, он его с детства баловали, самый младший был, и он балованный ребенок такой рос. Как начинал придираться? Придирался например, на свадьбу пойдешь, кто-нибудь пригласит, даже его родные друзья, хорошие друзья,
ойлайсың, и скажут, зачморенная какая-то там. Жарайды деп шығасың, чтобы ему позорно не было. Вальс потанцуешь, все, дома уже разборки начинаются. Мы жили 24 года вместе. У нас 4 детей. Я так бы и жила, мне кажется, все так же терпела бы, но просто очнулась, когда у меня вот дочь заболела, она психически тронулась, отличница, в Олимпиаде везде участвовала. У меня все дети хорошо учились. И эта дочь выиграла всякие олимпиады в Каргу. Ну, когда она уже заболела, я подумала, зачем я это все терпела, чтобы у меня вот эти ребенок, чтобы заболел. Ну чего я добилась, что у меня ребенок заболел, и у меня есть младшие дети. Я подумала о них, пока вот это уже заболела дочь моя. Лучше, пока младшие не заболели, я уже рискнула и ушла от него. В инстаграмах везде читаю же, там, да что она рожала, там, ну, там про какую-то девушку вот писали же, это в психдом ее отдали. То есть он мне тоже так же угрожал, он, детей отберу, в психдом тебя отправлю, ты такая сякая. И у меня не было поддержки. Ну, у меня родственники хотели поддерживать, но я всегда им говорила, у меня все хорошо. Ну, по типу не лезьте в нашу жизнь. Старалась сохранить семью и хорошанрахта. Но я когда была беременна, я также и работала, также пахала там, как батрак. Всегда это навоз, он к животным вообще не смотрел за домашними животными. Всегда я сюда смотрела, сено кидала и навоз вывозила сама тяжелая. Хоть и я не сильно такая прям здоровая, могла даже баранов кидала, их постригала всегда сама, все сама делала. А он только на своей машине туда-сюда катался, работал. Но я даже и рада была, что его дома, когда нету, мы чуть-чуть спокойно себя чувствовала. И дети мои такие, ну, было все хорошо. А когда он уже приезжал, опять начиналось. Да, такое вот уже, все уже, дети уже на цыпочках ходят, все такое. Вот, ну, мы боялись, да. Так, даже не разговаривали почти уже. И из-за такого давления, вот что, видели же дети, у меня дочь вот и заболела. У нее заторможенная, она перестала разговаривать. Даже мама, папа уже забыла эти слова, начала, вообще не разговаривала. У нее началось с 14 лет, и вот уже ей 19, и вот так она уже болеет. Так. И вот это все я уже всю жизнь бы протерпела бы, но если я посмотрела свою жизнь, вот как я прожила, чего я добилась, и что вот у меня дочь заболела, я этого ждала, что ли, ну, на себя так подумала. Взяла, пока младшие не заболели, рискнула и ушла от него. От этих побоев он всегда из-за всякой чепухи мог даже душить. Хотя бы я говорила не при детях, я старалась всегда, чтобы дети не видели ничего, старалась, чтобы даже ругатни, вот, ну, всякие вот эти семейные разборы старалась, чтобы не было. А он, наоборот, чтобы они боялись, наверное, это специально делал, как
как говорится, бей своих, чтобы чужие боялись, при них всегда это делал. И они из-за этого, наоборот, еще хуже. Ну, ему, наверное, это было хорошо, что они боятся, а мне, наоборот, я за детей переживала. Душил всегда. У меня даже вот здесь косточка один раз прямо что-то щелкнула, и я начала хрипеть. 3 дня хрипела так один раз. Даже сейчас иногда хрип у меня всегда бывает. Пинает всегда, что только не делала. Я уже это... Да. Ну, человек привыкает к побоям. Но мне всегда было бы, лишь бы дети были, все хорошо у детей было, все об этом думала и все. И Карашанрах, чтобы держался. Все. Ну, там всегда еще соседи, из-за соседей стараешься, чтобы никто ничего не узнал. Я говорила в Инстаграме, вот писали же, да, вот зачем она рожает. Это им писать легко людям, что вот зачем она рожает. Если ты не можешь в ауле, там в тупике, это не центр, не можешь доехать до больницы, тебя даже он не хоть говоришь, у меня там болит, там голова болит, таблетки попей, все. И участковый врач приходит, она уже тоже там по типу родственники, знакомые, она старается здрасте, до свидания, лишь бы, ну уже все так знают же, что он такой агрессивный, да, и он, если начнет орать, они сами все из дома убегают, эти врачи. Как-то рискнула, его когда не было, он в рейс уехал. У меня свекровка, как это, в больнице лежала, я ей позвонила, говорю, я опять беременная, можно я аборт сделаю? Она это видя, что вот такое у нас, ну, разборки всегда. Она говорит, да, я скажу ему, по типу, ты ко мне в больницу, ну, я соскучила о детях, ну, чтобы хочу внуков посмотреть. Она сильно болела. И пускай она приедет с детьми ко мне в Караганду. И в это время мы даже хитрости такие делали. Хотели, чтобы... Ну, я детей оставила и побежала аборт сделать. Я хотела так. Но не получилось опять. У меня уже срок был большой. Вот так не можешь к врачу добраться с аула. У нас соток не было у детей и у меня. Потом это уже, когда сын в армию пошел, он мне простую такую квадратненькую, мама, будешь мне звонить, так, пряча дал мне, будешь меня узнавать в армии, как я. Хочу сказать, что вот последний раз я рискнула, да, когда все уйдут, он нас не отпускал. Взял, запер двери, все забрал, телефон отключил. Да, я сыну позвонила, сказала, он в городе был, сказала, что я уже не могу терпеть. Я сколько уже терпела, чего я добилась, а все равно. Пока младшие, с ними ничего не случилось, я лучше уйду. В сумке начала в такси ложить. Сын мне послал такси. Ладно, мама, послал такси, и я уже ложила сумки. Он все выхватил у нас. Документы я хотела забрать. И документы у меня уже... После этого я делала документы, оформляла вторичные. У меня документы все отобрал. С младшего за волосы поднял, в зал кинул. Меня начал бить 3 дочери. Из-за этого дочь, ну, она хотела, я ее вещи тоже ложила, она была радостная, что в Караганду поедет.
И когда увидела, что он меня бьет, она еще хуже испугалась, что заторможенная такая вообще стала. Замкнулась, боялась, забоялась еще хуже. Она и до этого его боялась, еще хуже. Увидела, когда он меня бьет, пинает. У меня опущение почек было после этого в больницу, когда меня отвезли. Он начал наши вещи, забрал же вещи, ты как пришла, так и уйдешь по типа. Забрал вещи, начал сжигать летом, в июле печку зажег и в печь начал кидать. Там такая жара началась, и мне дышать нечем было. Я взяла, на столе стояли вазы с сахаром, со всеми, разбила окно и выпрыгнула с окна. Там порезы были, опущение почек, все такое. Побежала к соседям, вызвала участкового. После этого и ушла так. Ни с чем, да, я в резиновых шлепках 40-го размера, в халате. Думала, у меня дети же дома остались, я когда с окна смотрю, бежит младший, бегут дети. Я говорю, как вы убежали? Он говорит, мы сказали папе, что писать хотим в туалет. У нас туалет на улице же. А за дочей я уже с участковым ходила, ей 18 лет исполнилось. Они ничего не можем сделать, сказали. Я хотела ее забрать. 2-3 раза ездила с участковым. Одна боялась пойти домой. Они ничего не сделали. Так как она совершеннолетняя? Да, так как ей 18 лет исполнилось, из-за этого я ничего не смогла сделать. Одна дочка теперь у него, я не могу добиться ее забрать. Сколько пишу в прокуратуру, везде пишу, год уже не могу забрать ее. Которая болеет? Да. А он недееспособный доказать это умысленно, потому что У нее нет справки. фактически не жег. Да. Не Её не- зафиксировано, что Бала страдает. Бала сама не понимает, а уйти тоже. Нет. Но она всегда говорила, когда дома была, мама, мен папаны қорқамын деп. Всегда мне говорила это. Я это знаю. И что он сейчас ее держит, как меня держал. Она при нем как боится и сидит возле него сейчас. Я это все это знаю, но не могу ничего сделать. Я хочу забрать дочь. Хочу, чтобы мне прокуратура все помогли. Насильно отбирает это умысленно, потому что в ком была. Я хочу хотя бы, чтобы суд был. И хотя бы при суде она сказала, кому хочу пойти, к папе или к маме. Тогда бы я успокоилась бы. Но я боюсь, что он ее напугает. Она боится всего. Определение места жительства несовершеннолетнего возраста до 18 лет. Оказывается, она уже... Она напуганная. Вот как я 24 года терпела это все, она точно так же, как и я, сидит возле него. Не может ничего сказать, потому что он ее пугает. Вообще он говорил, что я тебе не отдам детей, пока извини не попросишь, что все. Приезжала домой, начинал обратно бить, избивать. Ты почему меня не послушалась, почему заявление подала. Я с побоями терпела все это, просила, лишь бы детей привез обратно. Я за них переживала. Они в каком-то ауле, в каком-то доме, где-то. Я сама об этом переживаю, а как отец, он об этом не переживал, я не знаю. Ребенок может ошпариться или еще что-нибудь, где-нибудь упасть. Маленькие дети же. Из-за этого я о них думала и возвращалась, лишь бы дети
рядом были возле меня, а там со мной что будет, то будет. И говорил, чтобы я просила прощения. Я говорила, ради детей я попрошу прощения, но я не виновата ни в чем. Я просила всегда прощения даже. На колени меня, чтобы я на коленях просила. Издевался так постоянно. Ради детей все стараешься делать, но этого не надо терпеть. Они это видят, что ты слабая, и тоже, как я, уже начинали уже замкнутыми быть дети. 2010 жылы шықтым тұрмысқа, басқа мемлекетте шықтым ол кезде. Осы жаққа келдім, 2013-те келдім. 2010-да тұрмысқа шыққанда ата-анам осы жаққа кетіп қалды. Мені тұрмысқа берді да, сосын осы жаққа жер аударды. Сосын үлкен қызымды аяғым ауыр бола босандым, босанғаннан басталды уже әңгіменің бәрі. Содан ата-анама ештеңе айтпадым ол кезде. Тек өз басымды ғана алып, қандай қиындық болса да өзім жеңемін деп солай шешім қалдым бастамасында. Одан көп уақыт өтті, сосын 2 жылдай уақыт өтті, сосын ол кісі пышақ алып жүгіретін болды артында. Өзіне қол жұмсайтын болды арты кезінде. Сосын үндеген жоқпын, ештеңе айтпадым, бірақ ата-анем болды қасымда, бірақ ол кісілерге де ештеңе айтпадым. Бәрін ішіме сақтадым өзім. Сөйтіп жүрген кезде 2-ші қызыма аяғым ауыр болып, содан осы жаққа жер аудардым. Босанғаннан кейін 2-3 жылдан кейін келдім 2013-те. Содан артымнан келді. Өзім бірінші 2 балама бұл жаққа кетіп қалдым. Кетіп қалғаннан кейін ол кісі артымнан келіп, тоже өзімнің жаңағы төркінімде ауылда өз-өзіне қол салып, жаңағы балаларға жүгірді, пышақ алып, өзіме жүгірді. Сосын енді ажырасуға мәжбүр болдым да, енді қандай жағдай болсын да шешімді өзім қабылдаймын деп ата-анама солай айттым. Бірақ ол кісілер айтты, шешімді тым тез қабылдама, ойлануға уақыт беріп оғанда деп. Бірақ ол кісі ойлануға да мінез болған жоқ. Ол кісі өз-өзіне қол салып, қашып осы Қазақстаннан жаңа еліне қайта қайтып кетті. Содан кейін сол уақытта кешірім сұрадым. Енді өзімнен де қателік кеткен шығар деп, 2 бала үшін қайтадан татуласайық, енді мен қайта кел десең, онда баруға дайынмын 2 бала үшін. Бірақ ол кісі келісім бермеді. Жоқ, мен үйленемін деді ол кісі. Қайтадан үйленді, 2-ші рет. Сен маған керегің жоқ деп неше түрлі әңгімелер айтты. Жүрегіме тиді оның бәрі. Сосын қатты шаршап жүрдім, ешкімнен қолдау жоқ болды ол кезде. Папам пірі болды, бірақ ол кісіден ешқандай қолдау болмады. Анамнан да, ағайын туысымнан да ешкімнен қолдау болмады. Содан кейін енді папам қайтыс болды, 2017-те қайтыс болды ол кісі. Сосын барлық ағайын туысым жиналып, мені тұрмысқа беруді шешті. Мені ешқандай келісімсіз. Сосын мен енді бұл шешімді қалай қабылдаймын, не істеймін бұл енді деп шаршап сөйтіп жүрдім. Содан бір көршіме барып айттым, маған сіздің көмегіңіз қажет маған. Мен өзім шаршап жүргенде енді мені күшпен тұрмысқа беруге жатыр осылай. Мен ол адамды танымаймын. Ертең 2 балама мен бірдеңе болса, мен оған төзе алмаймын. Хитакта мен қаншама уақыт мен уже стресте, уже өзім әзер шығып келе жатқанда деп солай түсіндіріп айттым ол кісілерге. Бірақ ол кісі айтты, жарайды, мен саған көмектесем, маған уақыт бер деді. Ол кісі жарайды, мен уақыт беріп, ол кісі көмектесті. Папамның жетісі өткеннен кейін осы жерге келдім. Осы жерге келген кезде жолдасымның өз-өзіне қол салып қайтыс болғанын естідім. Басқа елде? Басқа елде, өзінің туған жерінде. Сосын енді осы жерде жүрген кезде сосын бір кісімен таныстым 2-ші рет. Сол кісі көп қолдау көрсетті. Енді стресс көп, қиындықты сол кісімен бірге шықтым. Ол адам сіздің жолдасыңыз? Жолдасым, қазіргі жолдасым өзімен бірге тұрып жатыр осы қалада. Енді ол кісінің сөзбен айтып жеткізе алмаймын істеген істерін. Сіз осы жерге келуге мәжбүр болғаныңыз, баратын жер болған жоқ па, туыстарыңыз? Ешкім жоқ болды. Туыстарым бар, ешкімнен қолдау жоқ болды. Баратын жер, басқақтау болмағасын жерге келдіңіз? Осы жаққа келдім, өзіме папам, мамамды енді бұндай жағдай болады деп ойлаған жоқпын. Бірден, екіден ол кісілерден де көп қолдау күттім. Ол кісілер маған қолдау көрсетеді, қолдарынан келгенше қабылдайды мені деп солай келдім. Бірақ ол кісілер мені қабылдады, бірақ 2 баламды қабылдамады. Осы 2 балама айтқан сөздер мен әлі күнге жүрегімнен өшпейді, шынымды айтсам.
мен басқа нәрсеге төзер едім шыдап, бірақ екі бала Екі үшін баламен қайтып келдің деген сияқты. иә, сен екі баланы қайтып келдің деген жоқ, ол кісілер маған просто екі баланы қайтадан қайтарып иесіне беруің керек деп шешім қабылдатты. Одан кейін мен жоқ, мен бұлар кетсе, мен өмір сүре алмаймын, басымды еңсемді көтере алмаймын, ол кетсе мен. Оданша мені де бірге жібер, мен басқа жаққа кетейін онда деп. Сосын сондай жағдай болып жүрді. Одан өзімнің сіңлім бар болатын, оған да шет жағасын айттым, осылай деп. О да ештеңе демеді. Сосын ешкімнен жылысу күтпегеннен кейін, ешкім демек көрсетпегеннен кейін ақыры осы кісіге жолықтым. Аллаға шүкір, қазір көп жерде де маған қолдау көрсетеді. Бұл адам сізбен жасты шамалы. Менен 8 жас үлкен ол кісі. Бірақ Аллаға шүкір. Ортақ балаларыңыз бар ма? Бар, баламыз, кішкентай ұлым бар. Үшінші балаңыз қазір? Иә, үшінші балам. Сол кісімен бірге қазір осы теміртауда Ол тұрамын. кісі сізді Жоқ, ренжітпейді. Алдыңғы кісіден қарағанда жақсы мінезі, орнықты. Сол кісіге қалай жолықтым, өз-өзімді қолға алдым. Сіз осы жерге келіп, психологиялық тұрғыда кеңес алып, содан кейін осындай жақсы шешім қабылдауға, дұрыс мінез құлқыңызды қалыптастыруға әсер етті деп ойлайсыз ба? Ойлаймын. Өйткені Ирина Владимировна көп көмектесті маған. Ол кісінің бір жылы сөзінің адамды әжептәуір көтереді екен. Сізге демеу көрсетті, психологиялық тұрғыда сізді? Иә, ол кісі маған көп демеу көрсетті. Одан кейін жолдасымда да маған көп нетті. Сен қандай жағдай болсын, өзіңнің туғаның болсын, оларға қандай шешім қабылдасан да, өзің ойланып қабылдауға сенің құқың бар. Өзің қабылда шешімді деп, ол кісі өзі де солай айтты. Мен даже екі балам азаматтық жоқ болатын. Ол кезде Моңғолия азаматы болатын. Балаларымды алып кетем деп қорқытты бастамасында. Сол кезде қатты стрессте болдым. Енді алып кетсем мен бұларды не істеймін, қалай алып қалам бұларды деп осы жерге келген кезде сол мәселені шештім. Нұр Отанға заявление жазып, олардың азаматтығын шешіп алдым әйтеуір деп. Мен білмеймін, енді қазіргі жағдайымды енді сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Біріншіден заң білместік, екіншіден қолдау жоқтық. Иә. Заң білмегеннің өзі де адамға көп қорқыныш болып, бойынды кәдімгідей қорқыныш билейді. Кәдімгі бір жерге барып, даже мен соңға барудың өзінде мен кәдімгідей қорқатымын. Мен қандай жағдай болады, мен не істеймін бұл жерде. Ол жерде көп адамға былай сөзбен түсіндіріп айтулары олардың екіталай. Өйткені қорқынышпен айтады да кісіге. Олар жайлап айта алмайды кісіге. Сол себепті де мен көп жағдайда барудан қорқып жүрдім. Өйткені сіздің балаларыңыз жақта заңсыз жүр, азаматтығы жоқ деген сияқты. Иә, солай қорқытады. Натурасқа барып, сол жерден бір кісіден кеңес алып, бір үлкен кісіден. Сол кісі айтты, осындай жерге барсаң, сен, егер де сен жаңағы неге барасың деді. Жоқ, посольствоға деген жоқ, ол кісі просто айтты, сотқа заявление жаз деді. Сотқа заявление жаз, сосын кейін барып, сен бір мәселе шешіледі. Еш нәрседен қорықпа. Сен қазір, мен сол кезде де көп неде болдым да, жаңа ұстай алмаймын өз-өзімді бір жерге барғанда, кәдімгі қорқам. Адамның бетіне тіке қараудан қорқамын. Содан мен қорқам деп сөйттім. Қорқам, бара алмаймын ондай жерге дедім. Бара алмасаң жаныңа нық сөйлейтін адам ертіп бар деді. Адамым жоқ дедім. Енді ол кезде айта алмадым. Сөйткен кезде жолдасым айтты, екеуміз бірге барайық, сұрайық, білейік не жағдай екенін деп сөйтті. Одан түскен кезде бірінші неге адвокатқа барып заявление жазғызуымыз керек екен. Сол кісіге барған кезде айтты, сен ол сотқа жазғанымен одан ешқандай нәтиже таппайсың, сен оданша Нұр-Сұлтанға, Нұр Отанға жаз. Мен саған солай жазып берейін деді. Жарайды, онда солай жазыңыз деді. Сол былтыр шешімі шығып келіп, сразу сол неден удостоверение, туу туралы куәліктерін алдым балалар. Сіз балаларыңызға пенсия, пособие аласыз ба? Аламын. Жәрдемақы әкелер жоқ ретінде. Иә. Бәрін аламын, бәрін тоқтатып алдым. Сол моментте өзім жүгіріп жүріп, соның бәрін істеп жөндеп алдым. Сіз қалай ойлайсыз? Отбасында ұрып соғуды шыдап жүру қаншалықты? Негізінде ондай жағдайға қажет пе әлде ол? Негізінде қажет емес деп ойлаймын өз басымда. Егер әйел адам өз-өзіне сенімді болса, ол жерде тұрудың қажеті жоқ. Енді уақыт беру керек ол адамға. Мүмкін одаша нететін шығар, мысалы, өмірінен шалыспасуы мүмкін. Сіз неге дер кезінде сондай шешім қабылдай алмадыңыз? Мен сол моментте маған қолдау көрсететін ешкім болмады. Айтатын да ешкім болмады кеңес. Мен не істеймін деп папамның туған қарындасы болды. Ол кісіге де барын жылап.
түнде мен жатқан кезде кәдімгі мені қылқындыратын кәдімгі буындырып. Иә, сондай жағдайдан бәрін айтқан кезде ол кісі айтты, мен де жолдасым солай істейді, бірақ мен шыдап жүрмін соған деп солай айтты. Сосын мен иә, сосын мен ойладым, мен жарайды, мен елден ерекше мен неткен жоқ шығар, мен ол кісі көбінесе қызғанады. Көбінесе үйге достары келеді, мен соларға жаңағы шай қойып не көрсетсем, соған мені қызғанады екен. Сізден үлкен болды ма кісі? Жоқ, кісі менен жас кіші болды. Иә, оны олай деп ойлаған жоқпын. Одан артында ол кісі Моңғолияға кетіп қалғаннан кейін барып естідім. Бір жолдас жігіті болған, өзімен бірге постоянно нетіп жүрген. Ол кісі айтады екен, сенің әйеліңмен мен бірге болдым. Сенің әйелің уже мендік болды уже. Сенің көзің шөп салды деген мағынада екеуміздің арамызда неткен екен да. Ол өзінің ішіне ойлап тапқан әңгіме шығар. Ол қызғаншыл, ауру. Иә. Содан кейін мен енді айтып сөзбен түсіндірмек болдым, ондай жағдай ешқашан болған емес. Мен болмаған нәрсенді болмаған деп айтам. Ол маған айтады, сен мойында дейді. Сіз үйде шаруаның бәрін істеп жүрдіңіз. Иә. Содан мен ол кісі маған сен істегенсіңді мойындамай қойдың деп маған сол үшін кінә артты. Ол мен бірге болмаған нәрсемді, істемеген нәрсемді мен не үшін мойныма аламын деп мен солай айттым. Сіздерге жанжал болғанда ешкім ара түспеуші ме? Туыстары, оның әпекесі болған бір, бірақ мен көп араластырмайтын ол кісілердің. Ол кісілердің көбінесе сол кісілер кетіп қалғаннан кейін әңгіме шығатын еді. Сен осыларды шақырдың, негізі мені солардың алдында төмендеттің деген саған әңгіме айтатын еді. Сен біздің ортамызға жағдайды айтып жүрсің. Иә, айтып жүрсің, сен өсек тасып жүрсің деп солай айтатын еді. Сосын кейін де мен айтпайтын едім. Ешкім жоқта, тыныш жерде сіз мазаңыз болады. Иә, түнде көбінесе жатқан кезде жаңағы өзі бір оған өзі сылтау оңай табылады өзі. Телефон бір жерде тұрмай қалса да өзі соны өзі міндетті түрде сылтау ететін еді. Енді мен ойлаймын, енді қазіргі әйел адамдардың өзімде де көп әйел адам жолығады. Отбасында мысалы қайнаталары бірге келіп тұрып алып, мысалы мазасын алады. Мен ойлаймын, енді ол кезде әйел адам өз-өзіне сенімді болып, белін бекен буынып, істеймін деген істесе қолынан келеді екен ол іс. Еш уақытта оның төпештегеніне шыдап отыра берудің мен ойлаймын ешқандай да қажеті жоқ ол адамның. Сол кезде неге полицияға жүгінбедіңіз? Жүгіндім, өйткені мен ол кезде папам болды да, документім бәріне папам жүріп жүрді. Мен тек ол кісінің айтқанымен ғана істейтін едім да. Папам істейді, мен сол кісі тек қол қойып беруге ғана нететінмін. Жеке тұрған кезде жолдасыңыз ренжіткенде неғып шағым жазбадыңыз? Жоқ, оған енді ар намысым, ар ұятым жібермеді шынымды айтсам. Оның үстінде үлкен кісілер болды да. Енді бастамасында айтты да, енді осындай жағдайлар болады, көбінесе әйел адам, иә деп. Негізі өзіңді төмен көрсететін сияқты өзіме солай сезінді да ол кезде. Ол кезде прямо барып бүйтіп жаза сала дәтім жібермеді енді оған. Енді қазіргі жағдайда болғанда енді мен әйел адамдардың көбісіне нетем, бар деп айтам да, енді осындай жерге барсаң, саған любой жерде көмек көрсетеді саған. Сен өзіңді өзің сенімді бол. Өз-өзіңе не болсаң, сол кезде ғана сен таяқ жеп қорқып отырмай, шағымданып. Иә, мен ойлаймын енді. Қолданған дұрыс. Иә, қолданған дұрыс. Ол қандай жағдай болсын, өйткені сен өзіңді қорғай білуің керек та ол кісінің алдында. Егер сіз өзіңіз айтпасаңыз, ол туралы ешкім білмейді ғой. Білмейді, иә, білмейді, ешкім білмейді. Иә. Одан кейін жаныңда жүрген балаларың да соны көріп алып, мысалы, олардың да ойы бұзылады екен. Оларда жаңағы теріс жаққа қарай енді отбасында қандай жағдай болсын, енді ұл бала, қыз бала болсын, сол жағдаймен өсуі мүмкін олар. Қабылдай біледі екен өзіне. Өйткені ол жағдайдың өзі менің басымнан өткен, осы баламда, үлкен қызымда. Қазірге дейін біледі соны. Мен бірақ жақсы жағынан айтып отырамын, көрсетіп отырамын. Менің басымнан тағы бір жайт өткен. Осыдан наурыз кезінде как раз екі қызымды енем қабылдамады да. Біз енемнің қолында барып тұрдық. Екінші жолдасым жақсы қабылдады. Ол енді осы асты үстіне түсіп, осы екеуінің аузынан нетеді. Енеміз бен атамыз қабылдамады. Сосын кейін жаңағы күнде тисе беретін болды. Сен анадан туғансың, сен мынаны туған емессің. Мен үндеген жоқпын. 1 ай, 2 ай үндемедім. Сосын как раз менің өзімнің мамам келді. Мен өзім мамама да ренжісім өте не. Әлі де кешіре алмаймын ол кісіні. Бірақ анам ретінде Алланың алдында енді кешірім сұраймын. Бірақ сол моментте мамам келген кезде ол кісі айтып жатыр да, мынау ана баланы осылай ұстайды. Бұған қой деп айтты дейді да. Енді менің қолымнан берген тамағымды жемейді дейді. Сосын мен ол кісіні шығарып салып, үндеген жоқпын, жібердім өзін. Сосын енеме сөйлестім. Егер де осы екі бала үшін шыдамайтын болсаңыз,
мен қазір осы үйден кетемін. 3 баланы аламын да, жолдасым қалсын, егер жаныңызда қалғысы келсе, ол шешімді өзі қабылдасын, мен өзім 2 баламен кетемін. 2-3 баланы таңертеңінде өзі 12 кезінен басталды, соны таңертең тұрып, балаларды киіндіріп, алдым да 3 баланы алып кетіп қалдым. Барар жерім жоқ. Өзімнің туған анама да барған жоқпын. Осы жерде тұрады ол кісілер. Ешкімге де барған жоқпын. Өзімнің алдында бір танып жүретін келіншегім бар болатын, дос. Сол кісіге звондадым. Осындай жағдайда қалдым тағы да. Енді маған сіздің қол ұшыңыз керек. Мен хотя бы 5 күн үй тапқанша мен сіздің үйіңізде тұрайын деп, қайта сол кісі мен 10 күннің ішінде үй тауып жүрмегенімше, сол кісі қолдау көрсетіп, сол кісі демеу беріп, содан үй тауып шығып кеттім. Жолдасыңыз келді ме? Жолдасым қайта келді ол кісі. Ол кісінің мамасы кешірім сұрады менен. Сен қайта кел, мен сенен кешірім сұрайын, басымды иіп деп келді, алдыма да келді, иіп басын. Сен маған бір ауыз сөз айтқан жоқсың, бірақ қателіктің бәрі менен болды. Мені кешір алса, кешірші деп. Мен айттым, мен сізді кешіре алмаймын. Мен сізге бастамасында түсіндіріп айтқанмын дедім. Мен қандай жағдай болсын, қатты сөз айтсаңыз, мен уже тез қабылдаймын өзіме. Ренжісем, қайтып адамды кешіре алмаймын. Когда мои родители умерли, бабушка меня отдала в детский дом. Там я воспитывалась 10 лет. В общем, потом нас выучилась в колледже Балашак. И до конца муж не дал доучиться. В общем, я думала, вопрос будет задать. А во сколько лет ты замуж вышла? Ты говоришь, не доучилась. Когда мне было 19 или 18. 18-19 лет? Да. Получается, ты не доучилась. А по образованию ты кем должна была стать? Дошкольное воспитание и обучение. Воспитатель, учительница. Воспитатель, да? А муж у тебя из какой семьи? У него полноценная семья есть. И отец, и мама. Бабушка, что дедушки. помешало жить вместе? Что-то, какие-то же причины должны были быть, что у вас семья распалась, что-то случилось так, что... Он меня постоянно ревновал ко всем подряд. К своим друзьям, родственникам. Постоянно бил, даже пил. Когда напивался сильно, он меня начал душить постоянно. У меня глаза все в синяках были. Я сначала терпела. Думала, он изменится. Верила, что он изменится. У нас сейчас 2 детей. Один ребенок у него остался, он мне его не отдал. И я со старшим сыном Арсеном убежала оттуда. Сколько твоим детям лет? Годик. А старшему 2 года. Старшему 2, младшему год. Ой, старшему 3 года. 3, да? Уже? Да. А его родители как-то не заступались за тебя? Нет, они заступались за сына, говорили, он тебя любит, терпи. Как узнала, что такой центр существует? Через знакомых или... Я в интернете смотрела. Нашла? Да, нашла. Уже сколько ты здесь? С марта месяца. Не знаю, думаю, выучиться на кондитера. Так ты видишься с ним? С младшим ребенком? Нет, мне муж не разрешает с ним видеться. Он фотки присылает в WhatsApp, но видеться не разрешает. Разрешает только с условием, если я вернусь. Я хочу сказать, что к нам обычно обращаются женщины, которые в отчаянии. Как никогда в этом году, а мы работаем уже на протяжении, вообще наша организация 16 лет, кризисному центру 7 лет, но этот год был особенный, 2020 год, он был особенный, это было очень большое количество обращений, видимо, все-таки сказалась самоизоляция, это время карантина, это вроде бы, когда казалось, наоборот, надо укрепить отношения в семье, но здесь оказалось все иначе. И поэтому было очень много обращений по телефону, очень было много звонков, очень много было визитов, и когда женщины действительно были в отчаянии. Были в отчаянии от того, что она подвергалась не только физическому, психологическому насилию. В общем-то, это был целый, наверное, спектр насилия, который переживали женщины с детьми. И дети, конечно, это свидетели насилия, свидетели именно той обстановки, в которой они оказались заложниками. Разумеется, эти вещи терпеть нельзя. Поэтому кого-то мы приглашали сюда, с кем-то мы говорили по телефону, это уже работал юрист, и это была не одна сессия, это было множество, это было через Zoom, это было через телефон, это было через WhatsApp, это были разговоры ночью, днем, потому что эта работа была круглосуточная, женщин надо было поддержать.
Почему женщины терпят насилие? Вот этот вопрос мы всегда задаем женщинам, которые на протяжении какого-то периода лет, да, вот они вот это проживают, переживают и возвращаются обратно в эту же среду, где они уже, ну, в общем-то, подвергались насилию. И это, конечно, экономическая зависимость от мужа. Это то, что, значит, квартира, материальная зависимость. Ну, в общем-то, муж является добытчиком. Вот об этом говорят женщины. Некоторые женщины, которые пишут заявление в полицию, вся избитая, да, с выбитыми зубами, написала заявление, начинается вроде бы вот это уже производство, да, судебное там вот, либо разбирательство самого вот этого случая. И вдруг женщина идет, забирает заявление. Почему ты это сделала? А что, я буду в магазин вот в таком виде ходить? Или ребенка, допустим, вот. И идет примирение. И это целый цикл, который повторяется вновь и вновь. Разумеется, мы говорим женщинам, да, можно все простить, кроме насилия. Кроме насилия, кроме измены, разумеется. Вот, поэтому я говорю, на протяжении этого периода, как и на протяжении прошлых лет, были у нас проекты, либо не были проекты. Мы всегда проводим с женщинами вот эти тренинги, семинары, вот эту индивидуальную работу, да, вот на укрепление детско-родительских взаимоотношений, на преодоление вот этого, вот, да, женщина переживает гнев, да. Вот. Женщина действительно иногда порой не может задержаться. Женщина, у нее не всегда выстраиваются отношения с родственниками мужа. Это тоже является причиной вот той агрессии, которой вот она становится, опять же, заложником вместе с детьми. У нас были случаи, когда женщина поступила к нам, и именно ее ребенок от первого брака, он подвергался вот именно агрессивному такому отношению со стороны мужа и со стороны его родителей. И там дошло до того, что этого ребенка хотели просто убить. И поэтому женщина, вот именно в период карантина, оставив все, обманув мужа, вот такое было, она оказалась здесь, у нас, и она до сих пор еще у нас, эта женщина, находится, потому что она боится туда возвращаться. Она говорит, вроде бы к ребенку, родному ребенку относятся хорошо, но вот этого ребенка она считает, что она сохранила жизнь. Но это сейчас ее выбор. Вот, и возвращаться она не хочет. Возвращаться и как поступить, вот, допустим, в данной ситуации, это ее выбор, опять же, да, ее выбор. Это выпускница детского дома. Я хочу сказать, что женщины, которые поступают к нам, 80% из них – это выпускники детских домов. И им не на кого опереться, у них нет родных и близких, да, вот, и поэтому порой они кучкуются, получает кто-то жилье, и вот живут они-то по 5, по 6, по 8 человек. И не всегда соседи, допустим, довольны вот таким, вот именно тем, что происходит в этих квартирах. И не всегда оплачивается это жилье. И зачастую они бывают обмануты еще выпускники детских домов и теряют это жилье. Они не знают совершенно своих прав, да? Вот девочка вчера к нам обратилась, выпускница детского дома. Значит, сейчас она восстанавливает, в свою очередь, это жилье. Когда мы начали выяснять, в чем же дело, оказалось, что у нее не было прописки, она потеряла, где-то была прописана. Потом ее выписали, она не знала, ей надо было прописаться. И стоя в очереди в Тибертау, она вдруг прописывается в Караганде. Вот. А когда здесь начали, видимо, проверять, ее просто удалили из очереди. Вот. Она об этом не знала, она обратилась к нам в августе, мы ее прописали здесь. И вот теперь она говорит, как так, почему меня вы кинули из очереди, может, вы меня выписали? Ну, разумеется, мы тебя не выписали. Начали выяснять, оказывается, ее выписали еще в начале года, вернее, сняли с очереди на жилье. Вот такая вот была ситуация, да, вчера ее восстановили в очереди. Вернее, не восстановили, это была новая очередь в городе Тибертау. К сожалению, так. Я говорю, они не знают своих прав, поэтому они действительно не имеют привязанности, да, они не имеют вот этого опыта создания семьи. Поэтому я считаю, что именно выпускники детских домов – та особая уязвимая категория, на которую надо обратить внимание. Вот я говорю, 80% через нас проходят выпускники детских домов. И на сегодня у нас прописано 321 человек. Понимаете, это действительно очень сложно, да, потому что у нас в городе никто даже не прописывает. Допустим, если это центр социальной адаптации, куда выходят, то это в основном люди, которые выходят из мест лишения свободы, и люди-бомж. Да, но их прописывают на 3 месяца, а потом выписывают, да, и поэтому люди не могут оформить себе даже ту же инвалидность, на которую не имеют права, или те пособия, на которые не имеют права, а многодетные семьи, да, которые вообще, у них даже документов бывает нет.
не говоря уже о прописке. Ни прописки, ни документов, даже красные паспорта до сих пор есть. Вот такие вот вещи, да, и поэтому, обращаясь к нам, а кто к нам их направляет? К нам направляет из департамента образования звонят. Вот, и соцзащита наша, и партия Нуротан звонила с области. Вот, акиматы, и когда мы говорим, ну, напишите в таком случае хотя бы обращение, да, письменное, и обращение, ну, вот, звонки. Единственное, кто к нам обращается с таким вот официальным направлением, это служба пробации. Это люди, которые выходят из мест лишения свободы или состоят на пробационном контроле. Вот, допустим, там. Вот поэтому мы... А как сейчас их выписать? Если мы их выписываем, они теряют очередь на жилье, они теряют положенные им пособия, АСП, там, пенсию по инвалидности, либо еще что-то. И получается, что как-то... Вот этот вопрос, он не решается в городе. Сейчас завершен год. Наш проект был, он с марта по сентябрь. Октябрь, согласно договору, мы отработали за свой счет. Вот. В рамках этого проекта были оказаны все 8 видов услуг, которые предусмотрены стандартом оказания услуг жертвам бытового насилия. Вот это наш кризисный центр, вот, который 220 квадратных метров, который имеет жилые помещения, который оснащен техникой, вот, значит, мебелью, оргтехникой, бытовой техникой. У нас есть тренажерный зал, швейный цех. Все это время мы обучали женщин профессиям. Вот, с ними работали психологи, юристы, педагоги. Вот, и все, в общем, это сопровождение было, и в суды было сопровождение везде. Мы очень тесно работаем с судами. Особенно, я говорю, с ювенальным судом. Сейчас это будет семейный суд. Вот. И сейчас, когда завершен проект, но мы продолжаем в том же режиме. В том же, к нам точно так же обращаются. Я говорю, как обращались, как жили, так и живут, как будто ничего не изменилось. Вот. Но... Да, я знаю, что Аким области, он дал задание Акимам городов, а значит, чтобы обеспечить функционирование кризисных центров во всех городах области. И сейчас, когда стоит вопрос, допустим, финансирования, либо объявления конкурса на, чтобы был лот, допустим, на предоставление услуг приюта жертвам бытового насилия, вдруг мне отвечают, что ну, у нас же есть в городе кризисный центр. Ведь Аким дал задание создать новые центры. Знаете, как-то, ну а как будет работать, допустим, имеющийся в городе кризисный центр, если не будет финансирования, да, на содержание этих женщин или на оплату услуг специалистов? Как вы считаете, кризисные центры нужны? Кризисные центры нужны, да, потому что если женщине вовремя оказать помощь и поддержку, она не совершит множество вещей, которые она может совершить, допустим, если ей этого вовремя не оказать. Женщина может совершить суицид, женщина может отказаться от ребенка. Женщина вот именно может нарушить те пределы самообороны, и может она убить этого насильника, да, агрессора мужа. Дети видят это, понимаете, дети могут стать жертвой. Поэтому я считаю, вовремя окажи женщине поддержку. Вот, чтобы она, вот, оказавшись в кризисном центре, получив весь необходимый спектр услуг, вот, она успокоится, она примет адекватное решение в отношении своего будущего и будущего своего ребенка. Началось с того, что бывший супруг стал употреблять алкоголь и наркотические вещества. На почве этого у него начались проблемы. Проблемы начались у нас в семье, начались побои, рукоприкладство в отношении меня, в отношении моих детей. Старшие дети от первого брака, они двое на инвалидности, дети. Младшие дети двое от него. Когда родила дочку, спустя 14 дней после рождения ребенка, он первый раз меня ударил. Поставил мне фингал под глаз. Я ходила вот несколько дней, пока дожило все. И после того у нас все началось. Постоянно рукоприкладство, синяки, побои, крики. Дома начались собираться друзья, товарищи, алкоголики, то же самое. На это начали все смотреть дети. Жизнь была, в общем, не очень. Постоянно на стрессе, постоянно на нервах, уже не знала, куда деваться. Живу в этом городе одна в Сатпаеве, родственников никого нету. И когда настал последний критический момент, у меня выбор стал перед тем, что мне дальше делать. Либо выбор у меня был, либо его убить и сесть в тюрьму, детей в детдом, либо я убью себя и с детьми и уйду на тот свет. Но действительно, да, когда женщина находится
такой подобной ситуации одна, без помощи родных, друзей, близких, когда она остается один со своей бедой, действительно возникают такие мысли. Но я взяла себя в руки и решила, что сдаваться я так просто не буду. Тяжело об этом говорить, конечно. Сейчас, секунду. Хотя прошло хоть какое-то время, но все равно это тяжело вспоминать. Особенно за детей страшно было. Потому что когда он подходил, я спала с ножом, топором под подушкой, чтобы вот, не дай бог, что-то ни со мной, ни с детьми не сделал. Постоянно находилась на стрессе, на нервах. Я постоянно уходила из дома, пока было на улице тепло. Потом, когда уже наступил момент, что уже наступили холода, и один раз была такая ситуация, что я получила деньги, пособие на детей по инвалидности. Он забрал у меня детей из рук и сказал, пока ты мне пузырь не купишь, я детей тебе не отдам. Пошла я одеваться, зашла на кухню взять обувь с сушки. Поднимаю голову, он стоял с топором в руках, с обухом топора. И если бы я вот доли секунды, если бы так голову не подняла бы, я бы уже сейчас перед вами не сидела. Я голову подняла, и обухом топора он хотел мне нанести удар в область затылка. Хорошо, дети закричали, дети это увидели все. Но я со страху побежала в магазин, испугалась за детей, забыла дома кошелек с деньгами. Прибежала обратно, я отдала, собрала детей и ушла. Это было зимой, февраль месяц, по-моему, если я не ошибаюсь. Я вышла с детьми, а идти некуда. Я одна в этом городе. И вот это был самый страшный момент. Но как бы я побоялась против него идти, потому что действительно психологическое давление мужчины над женщиной, это очень сильно влияет на женщину, на ее само подсознание. Вот этот внутренний страх, он ей не дает ничего делать. И когда у тебя еще на руках двое, там без разницы сколько детей, 1, 2, 3, 4 детей на руках, и страх за детей, это прям вот, ну, это реально женщину ломает, и она не знает, куда идти в таких ситуациях. После того, как уже наступил, вот для меня лично наступил критический переломный момент, в плане того, что что-то нужно решать и делать. И после того, когда все произошло, и вот я вот смотрела на все это на кухне, на вот этот весь бардак на столе, на детей, вспомнила себя, я позвонила Калмыкас Кадрбаевне, попросила ее помощи, она связалась с нашим участковым по нашему месту проживания. Приехала опергруппа, сняли то, что были наркотики на столе, его подняли, забрали. Короче говоря, у нас там сколько, часа 2, наверное, на улице детьми держали, не давали зайти домой, чтобы все можно было все снять. Соседи там привлекли, позорище было перед соседями, это прям неимоверно, вообще прям стыдно было перед соседями. И вот после того, когда уже все, вот машина справедливости, я так называю, машина справедливости завертелась, закрутилась, только тогда вот я уже начала осознавать, что я могу изменить свою жизнь. И вот после того, когда я подняла на уши всех сотрудников полиции, кризисный центр я обратилась, к адвокату за юридической помощью обращалась, когда я все это начала делать, я поняла, что я хозяйка своей жизни, и я могу переломить свою ситуацию в свою же сторону. Гайфуллина Виктория Олеговна маған 23-ші қазан айында 2015 жылы келген, өзінің проблемасын, мәселесін айтып, яғни зорлық-зомбылық, үйде зорлық-зомбылықты жәбірленуші ретінде келді. Мәселесін айтты, ең басты ол үйде жанұядағы зорлық-зомбылық. Тұрмыс құрғаннан бастап, өзінің 4 баласы бар екен, жасөспірім балалары бар екен. Сол балалардың көзінше қол көтерген жолдасы, сол бойынша не істеуге болады, қандай көмек көрсете аласыз деп. Сол келген уақытта ол кісіге ең біріншіден консультация жүргіздік екеуміз. Ол кісіге түсіндірдім, қандай әйелдің құқығы бар екенін, әйелдің құқығын қорғайтын қандай заңдар бар. Біріншіден түсіндірдім. Мен біріншіден қорғау нұсқамасы шығаруға ұсындым. Құқық бұзушы 30 тәуліктің ішінде ешқандай іс-әрекет жасамау керек, жаңағы жәбірленушіге. Ешқандай телефон арқылы сөйлесуге болмайды, былай да сөйлесуге болмайды. Бірақ бірге үйде тұрғасын, контакт болу мүмкін. Енді яғни қол көтермеу керек, балаға сөздер айтпау керек, ең біріншіден сол. Мысалы үшін кез келген әйел күйеуінен таяқ жеді деп, зорлық, зомбылыққа ұшырады. Енді қараңыз, сол кезде участковый полицияға сіздерге арыз жазады.
бірінші, иә? Арыз жазу міндетті емес. Бір даже айтамыз ғой, обращение деп. Обращение жасаған кезде бізге сол основание уже. Ары қарай уже біз бірінші түсіндіреміз ол кісіге консультация қандай, яғни заңдар бар сол жөнінде, именно тұрмыстық зорлық-зомбылық қатысты заңдар. Қорғау нұсқамасы 30 тәулікке шығарылады. 30 тәуліктің ішінде біз 7 күннің ішіне бір рет біз барып тексереміз. Үйде барып тексереміз жаңағы ол кісіні. Соответственно, сұраймыз, жалоба бар ма деп, жоқ десе, онда біз объяснительный лабызда кете береміз. Егер 30 тәуліктің ішіне бұзатын болса, 461 бап бойынша әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 461 бап нарушение защиты қорғау нұсқамасын бұзу туралы әкімшілік хаттама толтырылады, сотқа жолданады. Ол жақта бірінші первый раз дейміз ғой, предупреждение беріледі. Екінші жағдай қайталанса, бір жылдың ішінде уже әкімшілік қамауға алынады. Әйелдер ешқашан үндемеу керек. Неге? Өйткені ол жазбайды, ол келмейді, жүгінбейді, полиция келмегесін жолдасы немесе жаңағы құқық бұзушы қайталай береді ол іс-әрекетті. Бізде просто ондай практикада ондай болған. Мысалы, сіз әйелдерге мұндай жерде полицияға жазу керек, келу керек. Жиып қойып, Өзі үшін, бала үшін, өзі үшін қандай болса да шара қолдану керек құқық бұзушыларға. Мен айтарым сол. Биылғы жылы ішкі істер органдарына түскен шағымдар, олар 300-ден астам. Әйелдерге қатысты жасалған қылмыстар 56 қылмыс 11 айдың ішінде. Бұл өткен жылмен салыстырғанда азайған. Дегенмен отбасы қылмыстарын бізге болдырмау керек. Мақсат отбасы қылмыстарын болдырмау, отбасына жанжал тудырмау, отбасына жанжалмен күрес, ана мен баланы сақтау. Дегенмен бұл қылмыстардың алдын алу бойынша, жолын кесу, болдырмау бойынша бізде кезектік тәулік ішінде ішкі істер органдарына түскен барлық телефон қоңыраулары тіркеліп, сол қоңыраулар бойынша отбасы тұрмыстық жанжалдарын жәбірленушілермен міндетті түрде әңгімелесу жүргізіледі, олар тексеріледі. Ол қоңыраулар не себептен ол кісілер арыз жазбады, не себептен полицияға шағымданбады деген сияқты. Олардың барлықтары өйткені шағым жазбайды, олар түн ішінде ушу шығарған жағдай бойынша хабарлама түседі. Немесе полиция қызметкерлері келгеннен кейін біз жанжал басылды, өзара келістік, татуластық деген жағдайлар болады. Міндетті түрде бұлармен учаскелік полиция инспекторлары, басқа да полиция қызметкерлері сұхбаттасады, оның салдарын білуге тырысады. Әрине бізге ішкі істер органдарына келетін шағымдарын бұның аз бөлігі ғана. Егер де бұл азаматтар шағым жазып, өзін агрессия көрсеткен адамдарға жауапқа тартатын болса, бұл қылмыстар едәуір азаяр ма еді деп ойлаймыз. Себебі агрессор, біреуге қол жұмсаушы, ренжітуші, үстемдік көрсетуші адам міндетті түрде жауапқа тартылу керек. Ешкімді ұрып соғуға, оның ішінде отбасын шырқын бұзуға, балаларын, әйелін ренжітуге қақысы жоқ. Ол оның отбасы болса да, әр адамның өзінің конституциялық құқығы бар, бостандыққа, еркіндікке, дұрыс өмір сүруге деген сияқты. Биыл 2000-нан астам отбасы тұрмыс қатынастардағы әкімшілік құқық бұзушылар болса, соның 411-і ескерту жасалған. Бұл ескертулерден кейін әрине оларға қатты әсер етпейді, олар бұл қылмысты жасауға тағы да бір ықпал етуі мүмкін, себебі ол қамалмаса, басқа да бір жаза тартпағаннан кейін олар еркінсіп жүруіне себеп болады. Көбінесе оның жауапқа тартылмауы жаңағы ерлі-зайыптылардың достасуы, татуласуы. Сондықтан бізге дағдарыс орталығы өте қажет. Міндетті түрде полицияға арыз жазып шағымдану міндетті емес, себебі олар сол дағдарыс орталығына барып психологпен сөйлесіп, мүмкін әйел адам өзі дұрыс жасамай жүрген қимылдары бар шығар. Оны кейбір адамдар өздері түсінбейді ғой. Бұл жерде орталықтарға барғаннан кейін олар агрессорлармен жұмыс істейді. Оның ер азаматымен оларды дұрыс жолға түсіру жөнінде, араларындағы келіспеушіліктің себептерін анықтап деген
осындай шаруалар жүргізіледі. Полиция органдарына әрине шағым түсіру керек. Ол құқық бұзушы міндетті түрде жазалы болу керек. Ол жазаланбағандықтан, оларға ешқандай шара қолданбағандықтан кейбір азаматтар өзіне еркін сезініп, заңды белден басып, құқық бұзушылыққа баратындары сондай себептермен. 2020 жылдың басынан бастап бізде ішкі істер органдарына түскен қоңыраулардың саны 4000-нан астам. Бұл отбасы жанжалдары, түнде шу шығару. Осы қоңыраулар бойынша 4200 адам уақытша қамау комнаталарына жабылған. Олардың 1000 әкімшілік жауапқа тартылған. Және бұл отбасы тұрмыстық қатынастардағы жанжалдардың аз мөлшері болса да, ол азаматтардың ішімдікке әуестігі. Қандай да бір себептердің негізгі салдары сол ішімдік салдарынан болады. Ішімдіктен кейін адамдар өз-өзін қолда ұстай алмай, көбінесе жанжал ашатын. Сондықтан бізде биыл ішкі істер органдарымен 700-ден астам азамат емдеу мекемелеріне жіберілген соттың шешімімен. Оның 18 әйел адам, қалғандар ер азаматтар. Сонымен қатар 6000-нан астам қорғау нұсқамасы қойылған. 700-дей ерекше талаптар қойылған. Ерекше талаптарда оларға ішімдік ішпеуге талап қойылады. Кешкі уақытта әйел адамның мазасын алмауға, оны преследовать етпеуге, телефон арқылы немесе басқада ізіне түсіп, іздестіріп аңдуға. Әйел адам тек қана өз өмірін қауіпке байламайды, өзімен қоса отбасына тәрбие еткен балаларын да қауіп қатерде тәрбиелеп, сол ортада асырап атқаннан кейін ол балаларға өте ауыр, өйткені баланың психикасына қатты әсер етеді, баланың тәрбиесіне, келешекте өмірге қалыптасуына, мінезінің қалыптасуына өте өз кері әсерін береді. Психологиялық тұрғыдан болсын, моральдық тұрғыдан болсын. Өйткені бала туған кезінен басып сол ортада өссе, сол жәбірленушіні көрсе, сондай озбырлықпен өскен бала келешекте оның қалыптасуына, адамдық тұрғыда қалыптасуына өте кері әсерін береді. Сондықтан ондайға жол бермеу керек. Ондай тоқтамайтын, ондай тыйылмайтын жанжал болса, ондай ортадан уақытылы кетіп қалған дұрыс. Оны шешіп, не шешім қабылдау керек, немесе ол ортадан кету керек.